Алло. Алло, Ержан. Да. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Қалайсыз? Жақсы. Ержан, нөміріңізді алып едім таныстырдан. Менің бір мысығым бар еді. Кішкене ауырып, біртүрлі болып жүр, соңғы 1-2 күн болды. Ауырғанда қалай, енді мен ойлап отырмын, білмеймін, анау ковид болып қалды ма деп уайымдап отырмын. Неге білесіз? Жоқ, ауырмай ма? Жануарлар ауырмай ма ковидпен? Жоқ. Ауырмай ма? Ауырады деп естідік өткенде, жазды ғой бір жерде, сайттан оқып қалдым. Жоқ. Температура көтеріледі дейді. Жоқ, оларда басқаша ғой. Коронавирус энтерит деген бар. Коронавирусны қандай? Энтерит деген. Энтерит? Олар қалай ауырады, симптомдары қандай? Основном шөтеді жаңағы. Шөте ма? Білмеймін, менің мысығым құсып жатыр, одан кейін жөтеліп жүр. Ол жаңағы пневмония сондай болуы мүмкін. Енді не істеймін, мен уайымдап отырмын, 2 күн болды, өзі 100 мыңға сатып алып едім, сиамский пума деген мысығым ғой. Иә. Сіздерге келіп жүрген анау Марина Ивановна бар ғой, содан алған мен негізі. Не істеймін енді? Көру. Сізге алып келейін ба? Алып келсеңіз болады. Қай жерге алып келейін? Бірінші Алматыда, Сейфуллина 49. Ой, мен шұғылада тұрамын ғой, өзіңіз келе алмайсыз ба? Мен уайымдап тұрмын, мынандай қазір ауа райында алып шығуға, енді қазір білесіз ғой. Онда кешкі сағат 7-те болсайын, сол кезде хабарласыңыз, сол кезде келіп. Сіз келе аласыз ба? Қаншаға шығасыз? Қаншаға келесіз? Келіп көріп беремін ғой. Қалай, тегін көріп беремін дейсіз ба? Вообще выезд 2000 теңге ғой, 1000 теңге келіп осмотр жасап беремін. Шешем айтым қанша болатын деп. Егер қатты ауырып тұрған болса, не істейсіз, алып кетесіз ба, больницаға жатқызуға? Көрейік бірінші қалай болады. Бізде стационар жоқ та ондай. Стационар болмай ма, не сіздерге мысықтар арналған? Вообще болады ғой, бізде бірақ жоқ. Көрейін бірінші қалай болған. Сағат 7-лерде звондаңыз мен. Бақытжан, сосын андай сұрақ. Қай жерін ауыртпайсыз ба мысығымның? Жоқ. Жылайды. Мен жаңа бүйтіп қарасам, қолын көтерсем жылап жатыр байқұс. Мен жүрегім ауырып отыр. Мына мысыққа бәріміз қайғырып отырмыз. Содан кейін кішкене тағы да біртүрлі ауырып жүр. Адам көрсе күле бере ма, біртүрлі болып қалды. Көріп жөтел қояды арасында. Бір терафлювер терлетіп алса болмай ма? Жөтел неғып тұрса, құсып тұрса, онда кішкене ригидрон деген бар ғой ана. Кәдімгі, иә, шөткен деп, адам шөткен кезде ішетін, иә? Иә, ригидронды сумен езіп қойып қойыңыз, соны ішті, ішпесе бір қасық құйып қойыңыз, 1-2 сағаттан кейін тағы бір қасық жөтел. Ол арасында күл қойып. Иә, адам көрсе күле береді содан кейін. Соны не істеуге болады? Оны істеуге. Сымбатты көрсе күле береді, мені көрсе күле береді. Ай, нағыз маман екенсің, Ержан. Рахмет, ниетіңе рахмет. Нағыз маман екен, күле беретін мысық дем дейтін, Бұл қазақ радиосы ғой, Ержан. Шынымен де ондай бар ма мысықтар? Күле беретін мысық бар ма? Тапсырыс беруші кім екен білесіз бе? Сізге осылай хабарлас деп жатқан. Жоқ. Досыңыз? Ерік деген досыңыз айтқан. Айтты осылай, ветеринар досым бар еді, мен сізге былай да айтам, былай айтам, күле берді десем де тек үндемейсіз ғой. Немесе ондай жағдайлар кездесе ма сіздерде? Жоқ, біз әр жақтан түсініп жатырмыз. Өле беретін ит бар, күле беретін мысықты білмейді екенсіз.